1974 жылы жаз айы болатын. Ол кезде мен 24 жастамын. Жолдасым және Қазақ радиосының директоры Бақытжан Атагелдиев шөміз көшеде келе жатқанбыз. Жолда Мұқағали атамызбен қарама-қарсы жолығып қалдық. Ол кісінің бір қасиеті біздің жақтың адамдарын бірден танитын. Олар амандасып, жақын жерде файе бар екен, сонда барып отырды. Мен ер адамдарға араласпайын деп бір талдың көлеңкесінде тұрдым. Бұл кісі бір екі рет артына қарап қойып отырған. Бір кезде маған қаратты, анау менің жерімнің қызы. Менің елімнің топырағының иіс шығып тұр ғой. Не ғып тұр ана жерде? Шақырыңдар деді. Содан қастарына келіп отырдым. Ол кісі қарап тұрып, бір екі сұрақ қойды. Қай оқуды бітірдің деді. Шет тілдер институтын бітірдім дедім. Оо, шет тілдер институтын бітірсең, неге шашыңды қимадың? Неге боянбадың деді. Ол кезде қалада қанша жыл оқысам да, шашымды қимай қоспұрым етіп өріп қоятынмын. Содан қарап отырды, бір кезде өзіне қарай тартып, маңдайымнан сүйіп, шашымнан сипады да, осы өлеңді оқыды. Иек артқан теңізге мүйістейін, кел шығарғам шашыңнан иіскейін. Иіскейін тек қана тиіспейін, кел шығарғам шашыңнан иіскейін. Қолан қара шашыңай күн қақтаған, қос бұрымай жотанда бұлғақтаған. Қарғам, сенде жерімнің иісі барау, жер иісі жұпардан қымбатмаған. Төрт шумақ, оқып бітіп, осы өлеңді мен саған арнадым қалқам деді. Бір екі айдан соң Лениншіл жас газеті болса керек, сол кісінің өлеңдер жинағы жарық көрді. Жолдасым алып жүгіріп келіпті. Манаған қара, саған ардаған өлең шығыпты деді. Расында да сол газетке жарияланған өлеңдердің ішінде жүр екен. Күлсім Бүбі Қыдыраева, ән кейіпкері.